Армысыздар Қазақстан тарихы порталының оқырмандары және YouTube көрермендері. Бүгін біздің студиямызда қонақта тележурналист, ақын, жазушы Қуаныш Ілиясұлы. Сұхбатымызға қош келдіңіз аға. Қуаныш Ілиясұлы Қытай-Қазақ телеарнасында табан аудармай 15 жыл қызмет еткен майталман маман. Ата жұртқа бір жола қоныс аударған ағамыз қазірге дейін жиған тергенін, көрген білгенін қалың қауымға ұсыну мақсатында Арқау кезет атты танымдық порталды бір өзі жүргізіп келеді. Жігітке жеті өнерде аз демей ме халқымыз? Бір бойында осыншама өнері бар ағамызбен бүгін тек бір тақырыпта ғана әңгімелесуді жөн көріп отырмыз. Ол болса, өзі ұзақ жыл қызмет еткен сала осы Қытайдағы Қазақ телеарнасының тарихы болмақ. Жалпы Қытайдағы қазақ әдебиеті өз алдына дербес дамығаны сияқты, ондағы қазақ тілді тележурналистикада өзінің ерекше болмысын қалыптастырды, өзгеше сорабын салды. Ең алғашқы сұрақты осы телеарнаның бастауынан қашан құрылды, қалай басталды, кімдер басында болды дегеннен бастап сұрағым келіп тұр. Біз білеміз, деректерге сүйене отырып, Синжан телеарнасы 1970 жылы сынақ ретінде іске қосылған болатын, иә? Ал енді осының бұтағы ретінде Қазақ Шинжан телеарнасының Қазақ арнасы қашан қалай басталды екен? Рахмет. Енді жаңа өзіңіз тілге тиек еткен 70 жылдан бастап есептесек, ол енді сол кездегі Қытай қоғамының ұзақ уақыттық саяси төңкерістен кейін, мәдени төңкерістен кейін бір ес жиған сәтінде мынау Қытайдың ең батысындағы Шыңжаң өлкесінен телеарнасын, Қытай тіліндегі телеарнаны шаңырақ көтеруі. Содан кейін Қытайдың мына ерекше бір жаңа бұрылыс жасаған дәуірі, реформа жасап есік ашқан дейді, яғни 1978 жылдан кейін 84 жылдар аралығындағы үлкен бет бұрысы. Онда әсіресе бізге үлкен мүмкіндік болған жағдай, ұлттық территориялы автономиялы заңы деген заң болды. Ол заңның ішінде әр аз ұлттардың өзінің ана тілінде баспасы, ана тілінде радиосы, журналы, телевизиясы болу керек деген дүние жолға қойылған. Саясаттық негізінен алып айтқан кезде, дәл осы саясатты, осы заңды ерекше пайдаланған біздің сол тұстағы ел тізгінін ұстаған Жәнәбіл Смағұлұлы, Қыдырбай Мүрсәләмұлы қатарлы ел ағалары осы мүмкіндікті өте ұтымды пайдаланып, жаңағы Қытай телевизиясының, Қытай тіліндегі телевизиясының қатарынан қазақ тілді телеарнаны құруды жобаға ұсынып, оны қаржы жақтан қамтамасыз етіп, саяси жақтан үлкен мүмкіндіктерге ие етіп, алғаш рет жаңағы 1985 жылдары Қытайдың мемлекеттік хабарлары, шынара халықаралық хабарларды, сосын Шыңжаң өлкесінің жерлік хабарларын соның және босағасынан бір бөлімшесінен бір 3-4 сағат аптасына әр күн 10-15 минут жарым сағаттан осындай тарату жұмыстары басталған. Сол алғашында небәрі 5-6 адамнан ақырын жүріп отырып, уақыттың өтуіменен осыған келіп алғаш рет табан тіреген, осының керегесін жайып, шаңырағын көтеріп, оғын қалаған сол тұста үлкен ағаларымыз болды. Бұл жерде бір айта кететін дүние, осы телеарнаны құрамыз деп өстіп шаңырағын көтерген кезде, арнаулы кәсіптік оқыған бізде бірде-бір маман жоқ екен Шыңжаңда. Сол тұста орталық телевизиясында журналистік істейтін Зейнолла Шәкербайұлы деген ағамыз бар екен. Ол кісі де тарландап кеткен кезде екен, елуге келіп қойған. Сол кісін арнаулы Бейжіңнен алдырып, Пекиннен осы жаңа құрылған жұмысқа бастамашылық етесің деп алып келген екен. Ал енді осыны ие болуға, осы жұмысты бастап жүруге, бұрынғы Шыңжаң қалалық радиостанциясының тағанын қалаушылардың бірі, кейінгі әдебиет көркемөнер бөлімін құрған, сонымен бірге анау 1988 жылдары басталған телефильм аударма орталығы деген орталықты құруға табан ет маңдай терін арнаған Шәкен Қалиоллаұлы деген мықты ағамыз болған. Ол кісі заманында мынау Ланчжоудағы батыс терістік ұлттар университеті дейді, осыдан Қытай тілін әдебиет оқыған адам. Сол кісіні әкеп басшылыққа қойған. Енді міне осы кісілердің бастауында осы жұмыс ақырын-ақырын етек алып, жаңағы адам саны көбеюден, уақыт саны көбеюден
ilgerilip ana siyasi kabarlar taratudan Kazak dilindeki tül bağdarlamalarda istiyor garayı. 1986-87 yılından bastık, kadam baskan. Demek alğaşında ol kişiler jañalıktardı audarıp tarattı mı? Audardı. Tül jurnalistlerdin öz kabar emes kayta. Dayın Kıtay tilindeki kabarlarda audarıp taratıp tür. Al endi keyinge kelgen kezde ol özleri jasap, özleri tarataтын, özlerinin jurnalistik kosunu bar ülken ujumğa aynaldı go, iye? Iye. 1988 yıllarda kelgen kezde mınau Şıñjaң Üniversitetinden Kazak Tili Edebiyetinin bitirgey turgan bir kelas okuşunu arnaulu osu jas jaŋa çaŋarak kötürgen Kazak Tildi Telarnağa sol tustağı jäne de jäne bulağımızdıñ erekşe usunusu men kamkorluğu men bir kelas okuşunu biraq alıp kelgen. Biraq olar da osu mamandıkta arnaulu okumasa da Kazak Tili Edebiyetin okudu. Biraq osu jurnalistikanın kel barbasına şegilip İsteyi jürüp, yürünüp, keyin o küsüler endi eñ ülken bir-bir tirekti mamanğa aynaldı. Al osu küsüler kelgende, kelgenden keyin bizdiñ tül, ana tilimizdegi, kazak tilindegi kabarlar, sonumen birge tül bağdarlamalar barlıkka kele bastadı. Mine özleriñizge öte tanımalı Kıtay kazağına. Ләззат Оразқан кызы, Сағат Мүтәліпұлы бастатқан теленің үлкен кейінгі біздің алдымызда ұстаз болған ағаларымыз, әпкелеріміз сол кезде келген. Енді төл бағдарламалардың шаңырақ көтеруіне қадам басуын айтатын болсақ, алғашында әр шалғайдан деген жаңағы қазақ тілі группасында әр шалғайдан деген бір ғана бағдарлама болған. Ол енді әрбір жерден қазақ өміріндегі жаңалықтар, сонымен бірге жаңағы еңбек үлгілерін, тағы басқа тақырыптарды беріп отырған. Ауыл-ауылды аралап бастап кетті ғой жаңа. Таза қазақ тілінде түсіріп қой, өздері. Таза қазақ тілінде, оның режиссері де өздері, сценарист те өздері, ана операторы да өздері. Ол міне 88-ші осылай басталды бұл жұмыс. Кейін жалпы қазақ тілді төл бағдарламалар сан жағынан да көбейді, сапа жағынан да жақсарды. Мынау Шарапат әдеби хабар бағдарламасы, сосын мал шаруашылығын арқау ететін ауыл аясында, оның кейін мына зерде денсаулық саласын арқау етті, заң және мораль деді. Бұл біздің халқымызды заңнан сауаттандыру, әсіресе егінші малшы қауымға бағытталған. Сонымен бірге Чалқар деген бағдарлама болды. Ол жалпы мемлекет аясындағы саяси ауқымды, ауанды үгіттеп отырады. Барлығы қазақтың төл өмірімен біріккен бұның арқаулары. Жалпы біз кішкентай болсақ та осы бағдарламалар біздің әбден санамызға сіңіп, есімізде қалып өсті. Және бұлар өте өміршең болды, иә? Жеке-жеке есіңізде қалса, солар қанша жыл экранда көрсетіліп келді? Енді мен әркім енді қанық болған жағын айтамыз ғой енді. Мен өзім анау Шарапат бағдарламасында бір 15 жылға жуық жұмыс жасадым. Шарапат 1994 жылы құрылған екен. Содан 2018 жылға дейін табжылмай Чарапат деген бір аты менен, Ләззат деген бір жүргізушісімен осы халықтың көңіліне әр сейсенбі сайын кешкі жақын басында 20 минут, кейін жарым сағат осындай таратылып отырды. Енді бұл Чарапаттың алтын қорында жалпы Қытайда тұратын қазақтардың сорпа бетіне шығар тарихшысы, жазушысы, ақыны, мәдениет өнер қайраткері, сонымен бірге біздің төл мұраларымыз, этнографиямыз, салтанатымыз дерліктей қамбаланды деуге болады. Бұл күнде өмірде жоқ халықтың сағынышын айланған анау аталарымыз тарихшы Нығымет Мыңжаннан Құлдай, Асқар Татанайдан Құлдай, Берғарай, күні кешеге дейінгі бүкіл тұлғалар соның архивінде тірі отыр қазір. Сондай-ақ осы Қазақстаннан барған мықты жаңа жазушылар, өнер қайраткерлерін де сіздер сұхбатқа алып отырдыңыздар, иә? Иә, әрине, сол 90-шы жылдардан бастап, осы қазақ елі егемендік алғаннан бастап екі ел арасында концерттік сапарлар, мәдениет ауыс күйістер әрине бола бастады ғой. Сол кезде біздің Шыңжаң телеарнасына 94-ші жылы Бибігүл Төлеген, Пәриза Оңғарсынова бастаған, сосын күн Жәнібек Кәрменов ағаларымыз, тағы кім енді алғашқысын айтайын. Сонда арнаулы Ләззат Оразқан қызының тікелей сұхбатында болған, біздің телеарнада берілген Жәнібек Кәрменовтың да бізде алтын қорда бейнелері бар. Ал енді кейінгісін айтсақ,
Роза Арынбай, Макпал Жүнісова, Қалым Тұрсын Жұртбай ағамыз, Секен Тұрысбек, Досқан Жол Жақсын, Таласбек Әсемқұлға дейін, күні кешеге дейін. Біздің шарапаттың төріне отырып, бізге тамаша әңгіме сыр шерткен асыл ағаларымыз. Иә, есімізде, бала күнімізде осы 95-ші жылдары қателеспесем, тек қана қазақша арна кеште 1-2 сағат па көрсетіледі, айт күндер әсіресе, күндіз бір сағат па, 2 сағат па таратылатын. Сол кезде Қыз Жібек, Тақиял Періште, Көксерек, сосын Қозы Көрпеш Баян Сұлу сияқты телефильмдерді сол жақтан біз көріп өстік. Сөйтіп сондағы халық, былайша айтқанда көп қауым, Қазақстан деген ел бар екенін, жер бар екенін біліп, енді жас жеткіншектер солай өстік, үлкен кісілер енді біледі ғой. Ол да сол кездегі осы екі елдің мәдени рухани байланысының басталғаны шығар. Басталу деп айтуға болады әсілі. Сол қалай берді сол жақтағы телеарналарда? Біздің заманымыз телевизияның бір алтын дәуірінде істедік. Қанат Ережеп деген басшағымыз болды. Үлкен аға диктор, маман кісі. Қазір Шыңжаңдағы қазақ тілді телеарна деп бір ауыз сөзбен айтылған менен, кезінде Шыңжаң сымды телевизиясы деген телевизия болған. Кейін қазақ тілді үшінші арна деген бір арна ол бөлек болса, Шыңжаң сымды телевизиясы деген бөлек бір арна болған. Оның сол кездегі бастығы Қанат Ережеп болған. Кейін сол сымды телевизия 8-ші арнаға өзгерді. Сонда 8-ші арна қазақ тілді арна, 3-ші арна қазақ тілді арна, сонсоң күйін балалар арнасы дегенде біздің қарғалдақ балаларға арналған бағдарлама болды. Ана еке 18 сағаттан таратса күніне, қарғалдақ әр күні 6 сағат, 7 сағат, 8 сағатқа дейін қазақ тілінде бағдарламалар, мазмұндар ұсынып отырды. Ал енді шегініш жасап жаңағы сауалыңызға келсек, арналарды құрып алды, уақыт бәлен сағат таратамыз деді, халыққа жар салып тастады, басшылыққа да дәкілатын берді. Енді қайту керек, ол бір жұтып жатқан дүние ғой. Оны толтыру керек. Уағында көрерменге соны қамдау керек. Сол кезде сымды телевизияның бастығы Қанат Ережепұлы 91-ші жылы осы еліміз енді егемендік алып жатқан тұста осы Алматыға іссапармен екі елдің келісімменен рұқсатымен келіп сол кезде енді үлкен-үлкен тебінгідей жуан таспалар ғой енді. С3 таспалар енді көзім көрді кейін. Содан 100 сағат. 100 сағатыңыз енді бір кішігірім КамАЗ деуге болады. Соны Алматыдан Үрімжіге алып барып, оны телевизияның қамбасына кіргізіп, сол 91-ші жылы 3-ші айдан бастап, жаңа өзіңіз айтып отырған көгілдір экранда көріле бастады. Онда жаңағы рухани дүниеге шөлдеп тұрған ұзақ уақыт үлкен бір қысаңнан шыққан Қытайдағы қазақ халқы бір шөлдеген бөкендей бас қойды оған. Ойбай-ау, мынандай дүние бар екен ғой. Еліміз бар екен ғой. Мынандай өнердің биігі бар екен ғой деп тамсана таңырқай қарады. Ең кереметі соған қарап, етек жеңін түзіп өнерге бел буған біздің қызылдарымыз қанат қақты деуге болады. Ал атап айтсақ, тамаша әзіл-сықақ театры Құдайберген Солтанбай ағаларымыз бастаған марқұм болып кетті. Ол кісі де бізде сұхбатта болған. Гүлдер ансамблі. Ал жеке тұлғалардан Ескендір Қасанғали, анау Бақтияр Тайлақбай, Роза Арынбай, Мақпал Жүніс, Жанар Айжан, кейінгі жастар бар ғой енді. Әр күні кешке өзің айтып отырғандай, осының бәрі берілді. Мақпал шән салатын, Жанар шән салатын, Ескендірше композитор болғысы келетіндер. Нұрлан Өнербаев еліктейтін қолына гитар ұстаған. Қаншама қазақтың жастары өнерге белін буды. Бұл бір үлкен сілкініс деуге болады ол жақта. Мақтанышпен айтуға болады. Енді жаңа сіз айтып отырсыз, кейін сол 18 сағатта хабар таратты. Мынау айтып отырғанымыз ертеректегісі. Ертеректегісі. Ол кезде енді. Ол кезде жаңағы сырттан әкеп уақыттың орнын толтырып тұрды ғой. Ішінде оның кинофильмдері де бар, ұмытылып жатыр. Қыз Жібек, Көксерек, Тақиялы Періште, Менің Атым Қожа да бар ғой дейміз. Солармен толтырып тұрды ғой. Енді кейін енді ол қайта-қайта беруге келмейді, оның орнын толтыруға тура келді ғой. Сөйтіп 1991 жылы қателеспесем ең алғаш сол телеарна өзі қазақ тілінде
телефильм түсірді, е? Жусанды дала деген. Жусанды дала. Е, содан бастап алды ғой, деймін, фильм түсіру. Енді сол сымды телевизия дәуірінде Қанат Ереже болу өзі режиссер болған. Сценариясын анау Шәмс Құмарұлы деген жазушы ағамыздың Жусанды дала повесінен өзгерткен. Алғашқы қазақтардың түсірген Қытайда қазақтардың алғашқы түсірген Жусанды дала фильмі. Сол жерде Мори деген қазақ аудан болған, содан түсірілген. Ода қазақтың жаңа дәуірдегі алғашқы оқу ағартуға баласын оқыту оқытпау. Оның мен қазақтың тұрмыс күйі сол бір дәуірді бейнелеген. Қазақты алға қарай жетелейтін ылғары идеядағы фильм болды. Соның кейін бізде үлкен жұмыстар қолға алынған. Жусанды даладан кейін 91 деп соны басына қойсақ, сөзіңіз аузыңызда сол кезде Жусанды далада ойнаған әртістердің өзі сол телеарнаның қызметкерлері, басшылары болды, қателеспесем. Мен солай анау бір кейіпкерге Қанат ағаның өзі шықты. Анау кішкене бала, Мақсат деген бала еді, енді соған да сол телевизияда бір Еркін деген ағамыздың баласы шықты. Ол марқұм болып кетті бала қазір жоқ. Сонда шығып жаңағы қолдағы бар мүмкіндіктің бәрінен пайдаланып отыр ғой. Бізде ең одағы оқыған мақты маман әртіс, соның ішіндегі анау әйел адамның образын аты кім еді? Сомдаған Пәтиха Мәлік қызы. Иә, иә. Бұл Пекинде оқыған рәсми кәсіптік драма актері ғой. Сол кісі ғана кәсіптік адам ішінде. Енді қалғандары түгел. Иә. Осыған өзінің бейіміне қарай барып ойнаған. Соған қарағанда енді сәтті шықты деп бағалап жатыр. Мен осы жаққа келгеннен кейін де сол өзімнің арнама салдым осыны. Қат қалдырғандар өте көп. Есе 100 адам қат қалдырған ғой. Сондай қарапайым тартылса да, қарапайым ойналса да, оның шынайылығы, дәуірдің шындығы, адамдардың қарапайымдылығы мен оның психологиясындағы тазалық ән жердегі бүгін бізге сағыныш қайналған ғой. Соған қат қалдырған адамдар жетеді. Енді осы телефильм ары қарай қандай телефильмдер жасаумен жалғасты? Бұдан бөлек деректі фильмдер болды. Енді Шыңжаңда қазақ телеарналарын туралы ойланғанда, әрінде оның үлкен бір қомақты саласы деректі фильмдер болса, енді бірі көркем фильмдер, енді бірі аударма фильмдер. Осы үш тұрғыдан айту керек бұны. Енді біз осының бәрінің басығасында болдық, бәрін біз істедік, бәрінің біз пішіп тіктік десек, ол артық болады. Біріншісі, біз осыны алдыңғы ағалардың еңбегіне сүйініп, соны құрметтеп өскен ұрпақтың біріміз. Екіншісі, соңғы кезінде келіп, алдыңғыларды көріп, солардың қолтығында баулып қызмет істедік. Кейінгі 15 жылдық жұмысқа куә болдық. Мен осы тұрғыдан осы нәрсені мақтанышпен айта аламын. Алдымен көркем фильмді алып айтайық. Жусанды даладан кейін Елей салтанаты деген Шәкен Қалиоллаұлы ағамыз марқұм өзі режиссер болған. Оны Қазақ салтанаты деп бастаған ғой басында. Қазақ салтанаты деп қазақтың дүниеге өлеңмен келіп, дүниеге өлеңмен кететін осы екі сөздің арасындағы бүкіл өмірін сыйғызып бір көркем фильм жасауды жоспар қалған ол кісі. Сонымен кейін бұл жұмысты сол кездегі Іле аймағының Уәли Ахметбек деген ағамыз қолдаған, Іледен алынатын болған, Іле деген жер жәннаты. Сонан кейін Іле Қазақ автономиялы облысы деген жерде үлкен өнер отауы бар, облыстық ән би кешені. Жұмыс күштің бәрі солай барды. Кейін енді бұл жердің де ерекшелігі көріну керек болды. Сонымен атын Іле салтанатында өзгертіп, аты Іле салтанаты болса да, бұл қазақтың өмір салтанаты. Бұл да қазақтың Наурыз мерекесінен бастап, қазақтың сал-серілік дәстүрі, ақындар айтысы, қыз ұзату, көріс айту, көші-қоны, оның бүкіл тұрмыс-тіршілігі кейінгі жаңа өміріне дейін бірақ қамтылады. Бұл көркем фильмдердің алғашқысы деп айтуға болады. Оның кейін Марғабылдың Қара қасқаты, Алтай аймағының Бурылтоғай ауданынан түсірілген. Марғабылдың қасқатының аңызы жалпы қазақ біледі. Оның да режиссері Қанат Ереже болу, сценарийін жазған Кенжехан Кәрмен деген ағамыз. Одан кейінгі көркем фильмдер сол. Одан Ұлан Туғанұлы ағамыз жасаған, әйгілі әнші Хамит Ысқақұлының өмірін арқау еткен Бұлбұл көмей жез таңдайды деген фильм. О да көркем фильмдердің қатарында біздің.
көш бастап турдуга болот. Директив фильмде төл биздин осы казак тилде телеарнада колуна аппаратын алып биринчи рет түшүргөн адам Сагат Мүтәлибұлы деген агабыз. Бүгүнсө сонау 97-ші жылы казактын отар көшүн түшүрөм деп жел 90-да кубунун кумуна кирип кетет. Сонда 2-нчи айдын аягында чыгат. 3 ай малчынын көшүп конган кубунун кумунда калай тиршилик эткен, калай мал баккан, калай көштү, калай тиршилик эттин. Осун тартып чыккан. Бул сол тусда 99-ші жылдарма Кытайдын мемлекеттик үлкөн сыйлыгын алган. Бул директив фильмдердин басталуу. Одан кийин Монголиядан бүркүтчүлүк мерекелерде аркалап өткөн бир нече директив фильмдер түшүрүлдү. Одан 8-нчи арнадан Кубандык Көбөнөлүнүн тарых таңбалары деген директив фильмдери болду. Жаркын Көкөнөлүнүн көчмөндө тиршилик деген директив фильмдери болду. Азат Кабденұлының анау сағындырған жайлауым, сонан кейін және де көш, оның сценариясын жазуға қатынасқан. Соңын ала біз енді кейінгі 10 жылында мынау қазақтың төрттілік мәдениеті, көш мәдениеті, қазақтың тіректік тұлғаларын арқау еткен Ақыт бастаған. Осыны арқау етіп мен өзім режиссері сценарист ретінде жұмыс жасадық. Одан бір 40 сериядай фильм түсірдік. Ақыт туралы, бірақ туралы 4 сағат. Енді жаңа дала мәдениеті төрт түлік бар, қазақтың көш мәдениеті бар, тұрмыс тіршілігі бар, енді зобір 40 сериядай түсірілді. Енді бір осы нәрсенің барлығын әшейін бір жекелер істеп жатқан құсап көрініп көрерменге. Телевизия дегеннің бір керемет жері де, бір рахымсыз жері де сол. Көп адам жиналып кеп бір адамды қаһарман қылады. Бұны қуаныш істеп жатқан құсап тұрады. Бұны бәлен істеп жатқан құсап тұрады. Қалың адам терін төгеді, табан ет маңдай терін арнайды, бірақ біразғандай адам жұлдыз болып халыққа көрінеді еңбеккер болып. Біздің осы істеген жұмыстарымыздың, ағаларымыздың істеген жұмысының артында сансыз, ассыз, атақсыз, бүгін менің аузыма есіме түспей отырған талай еңбеккерлер жатыр. Аты аузыма түспесе кешірсін, одын еліп болса аруағы кешірсін. Ал жаңағы нәрсенің барлығы әрине қаржымен бітеді. Бұның қарсы қалай болды деген кезде мынау телевизияның алтын дәуірін сомдаған Қанат Ережеұлы ағамыз ұлттық саясатты өте ұтымды пайдаланды. Бізге берілген мүмкіндіктердің барлығын, берілетін қаржының барлығын қазақтың төл жұмысына жұмсай білді. Әсілінде Қытайдың саясаты күйінші сен төл жұмысыңды істе деп ешкім ақша берген жоқ. Біздің үгітімізді жаса. Қазаққа біздің саясатымыз заңымызды үгітті деген. Осыған қаржылық жақтан оғысы үлкен мүмкіндік қылды. Оның сыртында Шыңжаң өлкесінің жаңағы бірінші орынбасар қасшыларынан тартып кейбір қазақ басшыларымыз, әрбір аймақтың әкімдері түгелдей біздің алдымыздан шығып осы жұмыстарға өте көмектесті. Қаржы жағынан, бүкіл нәрсені орнастыру жағынан, қазақтың жұмысы дегенде айналайын ағаларымыз тік тұрушы еді. Біз ешқандай бір қиналмай осы жұмыстарды істедік. Ат мінеміз десек ат, жатар орнымыз, ішер асымыз, бірақ сендер шаршамасаңдар болды, біз дайынбыз дейді. Айналып келгенде 2 миллион қазақтың бір шынайы тілегімен, ниетімен, соның бірлігімен осы дүниелер көркейді деп ойлаймын мен. Енді жаңағы екі арнаның 36 сағат, 40 сағат, үш арнаның 40 сағат дүниені қамдау, ең үлкен осы нәрсені халықтың қажетінен шығуды аударма телефильм деген дүниемен толтырып тұрды. Бағанағы істеліп жатқан мақтанып отырған дүниеміз күнде емес қой. Айына бір, әйтпесе жылына 3-4 деген сияқты. Ол біздің мақтанышымыз болғанмен, бірақ уақыттың талабын қанағаттандыра алмайды. Енді айту керек деген кезде аударма телефильм жұмысын жасау керек болды. Бұл 1987 жылы алғашында Қытай тіліндегі, соның күйін қалқарадағы шетелдегі әйгілі фильмдерді аудару 87 жылдан басталды. Мынау Іле Қазақ автономиялы облысының орталығындағы телеарнада алғаш рет бүкіл енді халық білет десек болады, мынау Батысқа сапар, Сүм Маймылдың хикаясы деген хикая болған. Осыны бастап аударған. Қиын емес, өзі келген берімсек болар. Шүкімей сопро! Қатерді мөлшерлей алмай тұрсың. Басың шабылса өлгенің. Қанағзам, жарлық етіңіз, жарлаңыз. Жарлаңызшы, жарлаңызшы. Алдияр, жарлық етіңіз. Қайтып 88 жылға келген кезде
Şınjan telarnasından osu audarma telebizm ortalığı kuruldu. Buğan tağı da karbuzgan bizdin mamanımız Çeken Ağan akep. Osunu bir izge salasın dep Çeken Ağan alıp çıktı. Енді мынау дыбыс беру дубляж жасау ғой енді. Ошақтың мынандай тілімен айтатын болсақ, дыбыс беру оны екінші рет өз ана тілінде сөйлету деген мамандық. Ол жер журналист жоқ болған кезде ол мамандық бізде тіпті жоқ қой. Енді қайту керек деген кезде тағы да сол Жәкен ағамыздың қолдауымен астыларына машинасын алып, қалталарына қаржысын салып, қазақтың байтақ даласын Жәкен ағамыз бастаған топ Мұратбек Кесебай, сосын Дәметхан Әбілханұлы деген ағаларымыз бастап. Осыған бейімі бар қазақтың қыз жігіттерін іздейді ғой. Барса біреуі меш жағатын жылты орталығын істеп жүрген, біреуі қой бағып жүрген, біреуі егін салып жүрген, біреуі мұғалым болып жүрген, барып өздерінің дыбыстарын көреді ғой. Дыбыс бергізіп көреді. Барлығына нүкте қойып тізімдеп алып кетеді, дыбыстарын тартқызып алып кетеді. Келіп артынан сарапқа салып, мамандарын сарапқа салғаннан кейін алғаш рет бір 20-дай қыз жігітті шақырып орталыққа. Сонымен алғашқы жұмыстарын бастайды. Сонда кейін айтады ғой енді, сол алғаш келген қыз жігіттер енді кейін тіректі қосынға айналды ғой. Кейбір ағаларымызбен жақсы араластық. Сонда біздің сол тұстағы ағаларымыздың қазақтың жұмысына, телевизиясына, ана тіліне деген құрметін айтып көзіне жас алады ғой. Сонда анау мұғалім деген бір фильмде дейді. Ана мұғалім ентігіп тұрып сөйлейді дейді. Сонда соған дыбыс беруге анау Рейла Рашид қызы дегенді таңдаған. Сонда Чекен ағамыз өзі басында бір жылға дейін өзі дыбыс бергізген ғой. Ол кісі сан өнердің қыры. Өзі аудармашы, өзі актер, дыбыс бере алады деп тұр, бәрін істейтін адам. Сонда бір сағат дыбыс бергізген ғой, түспеді деген ғой. Астыңғы баспалдақпен түсіп, екі түсіп, екі шығарып, қайта келіп дыбыс бергізген ғой. Сонда анау ентігіп абыржып тұрған адамның бейнесі келген. Сондай жауап береді деп отыр ғой. Кейінгі біздің жұмыстарымызда жүрдім бардым болды жібере салатын дүниелер кетіп жатыр ғой енді. Сонда сол кездегі ағаларымыздың міне осындай жауапкершілік, осындай шөгелдіктің арқасында қайтты. Басында бір 10-20 сериядан жылына 1000 серия өндіретіндер жетті. 1000 серия өндіріп жаңағы көрерменнің уақыт жақтағы талабын экранның бағана қамбан толтырды. Атап айтсақ, Қытайдың 4 әйгілі шығармасы Батысқа сапар, Су бойында, Үш патшалық хикаясы, Қызыл сарай түсінен бастап. Қане, бауырлар, алдымен Сұңжан үшін бір достығынан көтерейік. Менің бүгінгі күнге жетуім сіздің арқаңыз. Ағай! Ағай! Қосайдағар тауы мен Шапылгүл тауына Сұң атаменмен кезігуге адам келіп тұр. Усың бауыр болып жүрмесін. Бұл соңының мына жұдырығын танисың ба? Жарымды қия көр, батыр. Бұл жұдырықтан Жиньянгандағы жолбарысты қашып құтыла алмаған. Шетелдің анау кішкентай Хайди, көктемдегі 17 қасқағым сәт. Мұнда тағы қандай қулық сұмдық сайлап жүрсіңдер, а? Әрине, әрине. Неге сөйтпеске? Сіздің қулық сұмдықпен салыстырғанда біздік ойыншық шығар. Аха, менімен деңіз. Куәлік көрсетіңіз. Не жағдай болып қалды? Бұл кездейсоқ шұғыл қимыл. Тез ақ қимылдаған. Бірақ бұл да баланың ісі. Мен Германияны білемін. Бұл мақтанғаным емес. Енді жүре берсеңіз болады. Жарайсың, Штирлиц. Айтпақшы, Пушкин қалай деп еді? Жарайсың, Пушкин. Жарайсың, иттің күшігі. Жарайсың, Штирлиц. Қара тізімдіктегі адамдар үйде жалғыз қалғанда, осы жыл сайын жаңа жыл кезінде көретін. Содан осы сияқты әйгілі фильмдердің барлығын аударды. Сол кездегі дыбыс беру, жаңағы дубляж жасау дегеніміз. Оқыған маман ба дейсіз барлық? Анау түсірген. Өтті. Бала күнімізде есімде мазасыз Микки мен Даңғой Даналд деген. Анау Даналдтың дауысын деген енді аударма ның өзі керемет та ана менің фильмнің аудармасы. Фильмнің атының өзін. Е, атының айтамын. Осыны мен Шәкен ағамыз аударған. Алғаш рет ана басталған чапкасы шығып кетіп, бетіп кетіп, басталып та кетіп тау деген дыбыс. Сол Шәкен Қалиолланың дыбысы. Ой, мені басталып та кетіп тау. Қараңыздар, әміне бұл Волт Диснейдің мазасыз Микки мен Даңғой Даналды болады. Ээээ
Bunun nesi? Ay, osu kayıcağı kırçıktın dara gelip mağa zorgadı. Енді ана үйрек кетіпс берген Данабек Бибәлі деген ағамыз. Ой, мен керемет. Ана Мориде қой бағып жүрген жерінен алып келген. А. Оғысының енді дыбыс беру, мынандай дубляж жасау деген. Енді сол телефильмдердегі бір ерекшелік, бір фильмде 30 кейіпкер болса, 30 адам дыбыс береді ғой. Ал енді қазіргі біздің ортамызда үлкен кемшілік, 10 адамға бір адам. Иә. Дыбыс беріп дубляж жасап жатқан. Анау не деген кезде әр қайсы әр адам болғаннан кейін де көрерменнің жүрегіне жол тартады, шындыққа жақындайды, өнердің құнар тат. Не қараңыз? Міне осылай осы үш саламен үлкен қамбаны толтырып келді ғой. Қазақтар жалпы осы кейінге дейін мал шаруашылығымен айналысып келді, кеш отырықтасты. Енді сол кісілерге бір жерге жинап, қалаға әкеліп концерт беру мүмкін емес, осы телеконцерт жобасы жүзеге асырылды осы Шинжаңдағы қазақ телеарнасы арқылы. Бұдан бөлек айтыс бір өзі жеке айтыс өнерін дәріптеп отыратын осы телеарна өзі барып, пәленбай күн жатып, анау жайлаудан бір кең жайлаудан орын алып, бүкіл халық жиналып, соны түсіріп әкеп сіздер тағы монтаждап халыққа ұсынып отырдыңыздар. Жете алмаған, бара алмаған кісілерге. Осы телеконцерттер мен айтыстар туралы жобаны айтып беріңізші, қалай басталды? Бұл мынау концерт және айтыс туралы айтқан кезде бұл бір үлкен жанр ретінде қаралу керек. Қытайдағы қазақ телеконцерті бір жанр ретінде қалыптасты ғой деп ойлап, мен кейін осының тарихын жазайын деп қолыма алып жатырмын. Сосын айтыс. Бұл жаңағы өзіміз бастап айтқанда 85-86 жылдары алғаш рет сол кездегі қазақ редакциясы жаңағы аударманы істей жүріп, соған келген адамдар алғаш рет мерекелерде концерт ұйымдастыра бастаған. Ал кейін арнаулы төл бағдарламалар құрылғаннан кейін, бағдарламаның уақыты ішінде, оның сыртында Наурыз, балалар мерекесі, Құрбан айт мерекесі, оның кейін Қытайдың енді мемлекетіне қатысты мерекелік уақыттар бар, соған байланысты төл ана тілімізде өз ана тілінде жүргізушісі, өзінің режиссері, өзінің ұйымдастырушысы бар концерттер жасай бастаған. Әсіресе Қытайдағы қазақ телеарнасының телеконцертінің өте өркендігі 1995 жылдардан басталды. Әрбір аймақ, әрбір аудандар өздері де осындай концертті ұйымдастырып, телеарнадан арнаулы қызметкерлерді шақыртып, кешкін қалдырып, осындай қойып беруді ұсыныс ете бастады. Жылына бүкіл қазақ даласының түкпір-түкпірінен неше сағаттаған телеконцерттер әкеліп, монтаждалып, ол біздің арнамызда қойылып жатты. Ал телеарнаның өзінің ұйымдастыратын үш түрлі концерті болды. Үздіксіз, тұрақты, әр жылы. Бірінші Наурыз, бірінші маусым балалар мерекесіне арналған балалар концерті, үшінші Құрбан айт концерті. Кейінгі 15 жылындағы Құрбан айт концерттің мен сценаристі ретінде тұрақты қатынастым. Наурызға да солай болды. Балалар концертінің өз адамдары болды. Сонда Наурыз концертін алып айтсақ, аудан мен аудан, аймақ пен аймақ рәсми бәсеке ретінде өткізді. Бір гүлденген заман болды. Ол концерт қана емес, Наурыз деген қалай еді, оған қандай дәстүріміз кіруші еді, осының барлығын кіргізіп отырып, 3 сағат, 4 сағатқа дейін концерт дайындады бүкіл ел. Біз 2-ші айдың басында кетеміз, Үрімжіден шығып, 3-ші айдың 10-ы қайтып келеміз. Бүкіл Шыңжаңды айланып, ретке тұрғызып тастайды, арнаулы аппарат тиеген машинамен кетеміз. Телеарнаның. Оны бізге береді. Оның жүрген тұрғанын және өткізіп отырған орындар өздері үстіне алады. Сонда біз бір ай көже ішіп, бір ай концертті бүкіл таспаға жазып, ол заман лента таспа мынандай. Қазіргідей сиперлі аппараттар жоқ. Содан кейін сандық-сандық таспаны алып кеп,
Bir neşe gün demalgandan keyin jüreğin aynıp, äkem endi onu kompüterge engizesin. Sonumen onu bir 20 gün jasaysın kaytpay otur. Däl 3-cü aydın 18-inden 4-cü aydın 1-ine deyinki bir 15 gün aralık. Baska nerse koyuğa mümkündük jok. 3 deyler nağızdı, 2 deyler nağızdı. Bugün mına da 3-cü arna da koyul, sertin ana da koyul. Dünyanın düzü gül, bırak konsert bu kutit. Bırak arağız. Nauruz da solay, Kurban ayt da solay. Her yıl osılay koyulup oturdu. Bu kordalana berdi, kordalana berdi. Bunun iyi akbalı, Kazak'tın dalasındağı önerbazlar elge tanıldı. Kazak'tın dalasındağı en menen köy bi taspağa jazılıp kambağa kirdi. Bunun en utkan yeri osu. Nauruz konserti, Kurban ayt konserti, birinci mosun balalar konserti. Bizdin jas öskündörümüzdün talabına ülkön dem berdi, olar şabıttandırdı. Jılt etken önerin alıp çıkıp oturdu, özlerine konsert arnap koyup oturdu. Bu osunda ülken mümkündükler oldu. Endi Akındar Aytısının Kıtay Kazağında ötügü 1984 yıllardan akırın bastalgan. O kezde endi onu osunda arnaulu aparattarmen keskin kalıp jumıstar bolmagan. Bırak 86 yıldan bastap jergilikti televiziyalar sozun Şıñjaŋ телеарнасынан да akırın таспаға алып тарату хабар қысқа хабар беру жұмыстары жүргізілген. Ең бірінші рет 1986 жылы Алтайдың Көктоғай ауданының Хуй жайлауы деген жерде өте тарихи жер талай соғыстар болған. Сода айтыс болған. Бірінші ретке айтыс, көлемді айтыс. Сол кездегі Алтай аймағының уәлиі Қадыс және Бұлының ерекше ұйымдастыруымен сол айтыста көрінген бүгінгі Қайрат Құлмұқамбетұлы Марқұм Бөкбеткен Әсемхан ғибадат қызы, мынау әншілерден Сағдат Мырзахметұлы. Бір топ бүгінгі біздің өнердің көгінде жүргендер, алғаш рет сонда кескендер. Айтыскерлеріміз болсын, әнші термешілеріміз болсын осындай. Содан 87 жылы Чыңғылдың Ақбұлағында өтті. Мағаз Рәзданұлы аталарымыз, Күңгей Мұқажанұлы аталарымыз, Асқар Татанай аталарымыз түгел қатынасқан, өлең оқыған, бата берген. Қайтып 90 жылы Жемелейдің сынтасын өтті. Бұған деген қарапайым боп келді. 92 жылы Нарынғабада өткеннен бастап бұл айтыс тек екі адамның бір жыр бәсекесі емес. Бұл айтыс қазақтың өнер мәдениет жәрмеңкесі ретінде көріне бастады. Қалай дейсіз ғой? Ақындар айтысына арнаулы сақана жасалады. Ол қалада өтпейді, шарты сол. Сақарада, керемет жайлауда, малшы қауымның ортасында ол айтыстың туған жері сол табиғат өз. Сол анасының алдында өту керек. Şartı sol. Ol jerge belgili oydu, ideyanı beyneleytin. Mesela 2000 yılları Altay'dan yani Köktoğay Audan'ın Kosbulaq'ta kayta aytıs öttü. Däl 2000 degen formanı äppak akboz üymen tıktı. Ne karañız. Qaytıp 2001 yılı Leledegi aytısta oblıstın Kazak'tın kiyiz üymen akkuusızdı. Аққу қазақ айтыс әрінде жақын. Ал бұның сыртында жаңағы жерге қазақтың қол өнер мәдениеті, тағам мәдениеті бүкіл қазақ өмірінде қандай бір өркениет ашық жәрмеңке сияқты болды ғой. Ол жерде сатылым да болады. Бірақ ол жерге ештеңені көрмеген бір қазақтың ұрпағын ертіп барса қазақты бір басынан түсіп аяғынан шыққанша ол түсініп қазақ деген ұлт ұрпақ екеніне мақтанып шығатындай жәрмеңке ол. Мына жағында балуаны, мына жағында бәйгесі, бүкіл дүние бар. Біздің өмірімізде не қалыптастырып, бабаларымыз бізге немені беріп кетті? Сол нәрсе бірақ бар ол жерде, міне. Сосын кигіз үй мәдениетінде шырқаушына көтерілді. Кигіз үйді жасау, оны сәндеу. Бәсеке. Содан бәсеке ұйымдастырды ғой, е? Бәсеке. Ана бірінші болған кигіз үйдің ол сыйлығы да, қаржысы да өте жоғары. 2006 жылы Тарбағатайда Тілебалды деген ағамыз уәли болып тұрды. Тарбағатайдың бірін әкімі болып. Сонда мынау Баспай деген бай болған, аңызы осы жаққа да жеткен ғой ертерек. Анау үш аймақ ұлттық армиясына 500 атты ер тоқыммен атаған. Анау Қытайдың жаңағы Чаушанға көмек беру андай-мындайына да айылпұран атаған. Міне, осындай бай болған адам. Сонда сол Баспайдың жайлаған жайлауы Төре жайлау деген жайлауда Тарбағатай айтысы өтетін болып. Осы жайлауға кигіз үй тіккен кезде сол Баспайдың құрметіне кигіз үйді тігушақтың жаңағы формасымен тікті.
Әуеден қарасаңыз, ақ боз үймен қонған бір аэроплан. Самолет, ұшақ көк беткейге қонып тұр. Бәне қараңыз. Осындай дәрежеге жеткен. Ол заманда дрон деген дамымаған заман, сибір аппарат деген жоқ. Сонда сол кезде әскери тікұшақты шақырып тұрып, әуеден кескін қалдырған. Біздің тізгін ұстаған ағаларымыздың құдіреті осы жерге дейін жеткен. Мына Алакөлдің ар жағы ғана жап жақын. Төре жайлау деген. Шегара район шұрмаймыз деген әңгімеге қаратпаған облысты. Міне айтыс. Сонда біз әрбір айтыстан жаңағы сандық-сандық таспаны жазып алып келеміз ғой. Келіп ап оны компьютерге енгізгеніңізге де кетеді уақыт. Ең соңында сұрыптап отырып, таңдап отырып, былғарысын телеарнаның аузына апарып қойған кезде окопқа енгіземіз. Соның өзінде бір айтыстан 30 сағат. Ел бір ай. Бір ай мына аймақтың айтысын тыңдап көріп болғаннан кейін екінші енді ана аймақтың айтысы басталады ондар қарай. Сонда телеарнада қызметкерлер сол кезде нәпақанада өте жоғары алмайды. Соны істегенімізге қуанып, сол қазақтың сол рухани өмірінің жанданып жатқанына қуанып, соның қажетіне жарағанымызға қуанып, шаршадық шалдықтық демей, сонда 16 сағат, 17 сағатқа дейін жұмыс істейтінбіз. Біздің алдымызда ағаларымызда осындай болатын. Осылайша міне алдыңыздағы тұрған міне кейінгі қанат ағамыздың шығарған мынау асыл қазына деген ғой, мынау кіші формат. Содан неріктеп мынау 110 сағат мынау. Мынаның өзі 110 сағат. 110 сағат. Бұдан үлкені бар тағы, иә? Мынадан үлкені бар. Сонда бұл енді барлық айтыс емес қой. Анау бұрынғы айтыстың көшбасшысы болған анау Құрманбек, Зейтенғазы, Жамалқан Қарабатыр, Бердіқан Абай, Жұмағали Құйқабай ағаларымыз бастатқан айтыстардан бері қарайғы таңдаулы айтыстардың жинағы. Бұл сол жаңағы айтыстың бір көрінісі мен алдыңызда тұрған. Осылайша қазақ тілді телеарнаның алтын қоры бүкіл қазақтың асылдарыменен толықты деуге болады. Бұл әрине көптің жұмысы, бір жекенің жұмысы емес. Қазақ тілді телеарнаның аяқтан тұрып қаз-қаз басып жүруіне біздің әрине аға буынның еңбегі өте зор болды. Жаңағы басшылық жағына Шәкен ағамыз келіп көш бастаса, соның артынан ерген Қанат Ереже бұл ағамыз кейінгі телевизияның алтын дәуірін сомдаған. Тіпті ерекше айтарымыз алғаш рет ұстаздық еткен марқұм Зейнолла Шәкербай ұл ағамыз. Бүкіл біздің телевизиядағы әрине қоғам дамып жатқаннан кейін күнделікті жаңа атаулар кезігіп отырады, аударма болсын, басқа болсын. Осыны бір ізге түсіріп отырған бүкіл көз майын жүрек қанын сарқа жұмсаған марқұм Кәкеш Қайыржан ұл ағамыз. Бұдан басқа да аты аталмаған сансыз қайраткерлерімізді мен сағынышпен еске аламын. Бір ұрпақ ретінде, кейінгі телеарнаның бір шәкірті ретінде өте құрметтеймін. Осы атау дегеннен бір нәрсе есіме түседі ғой. Соншалық миллиардтың ішіндегі сайрап жатқан қазақ тілді бір екі жарына әрине ат төбелінде ғана көрінетін еді. Сондағы 3 миллион қазаққа деген жауапкершілік біздің ағаларымыз. Қытай тілі қосылып кеткенді қойып оған бір ауыз. Жәңегі дөбәрі ортада жүрген бірер ауыз ұйғырша тіл, қырғызша тіл атаулар тіл деп жатыр. Не атау? Кіріп кететін болса, біздің бағдарламамыз өтпейтін еді. Мысалға, жаттығу деген сөзді машық деп алып қойсақ, біз сын істейтінбіз. Ең кішкенесін алып айтайын. Ол атаудан, сөйлемнен, жүйеден кету дегеніңіз қойыңыз. Өзге сөзбен болғанса сөз арасы деген сөзді өте мақты ұстанған. Бұлғатпайды. Мүлде мүмкіндік жоқ. Әуелі қайсы қарсы алдыңызда сөйлеп отырған маманыңыз бірер сөзді қатайтық болса сұхбатты қайталдырады. Қанат ағаларымыз осындай қатаң болады. Осындай жауапкершілікпен тұнық ана тіліміз негізінде теленің өз жанрлары қалыптасты. Айтысы болсын, көркем өнері болсын, деректі фильмдеріміз болсын, көркем фильмдеріміз болсын, осы ағаларымыздың ұлтқа деген жауапкершілігі соның арқасында өз мәресінде, өз биігінде дамыды, ұрпаққа қалды деп ойлаймын. Енді алтын қорға жазылып қалды. Телевизияның алтын дәуірі 2017 жылға дейін келді деп айталам. 2018 жылдан кейін өз талғамдарымызға қарай, әркімнің мұрат мақсатына қарай, кейбір дәуірлік ауқымға байланысты көп адам қызметтен шегінді. Осының бүкіл өмір бойы арбасын сүйреп келген ағаларымыздың көбі пенсияға шықты.
кейинги дәврдин аукумунун талабы башкалай болду. Сону мен бүкүл казак тилде төл айдарлар, аударма айдарларга карай аусту. Казак тилде багдарламалар аударма багдарламаларга карай аусту. Бул энди дәврдин талабы. Ол жакта кос тил дарттылып жатар. Казак тилге деген сурансыздан сурас бурунгудай эмес. Өз мемлекеттин тилине аусту. Энди бир тутас жалпы көрөрмөндүн де өзүнүн санасы сәуясы Кытай тилин билүү дәрежесине келди, кос тил өктөлүп жатыр. Энди осыган орой онун кажети шамалы болгон болу мүмкүн. Бардык жумуш соган кеп өз бийигине жетип демалды деуге болот. Демек Кытайда атайларнасы 30 жылдай дәврендеди деп айтууга болот, э? 30 жылдай үздүксүз алга басып дәврендеди. 30 жылдай осунун бүкүл арбасын сүйрөдү агаларыбыз. Биз бир жагында чыгып деместик. Ал энди алтын кордагы дүйнө тууралуу мен иштеге дей алмайм. Ол камбаланган калың асылдардын жай күйү эмне болуп жатыр? Калай болуп жатыр? Мен өз коржунума сыйган. Казагыма керек ау, ултума керек ау, эң кичкенеси өзүмө керек ау, кейин балаларга керек ау деген нерсемди алып келдим. Алдын жалпак казагыма берип жатырмын. Әлі де беретін шығармыз. Енді тарих порталына келіп сөйлеу уақыт жағынан, жас жағынан мен үшін алған кезде енді тым орынды емес пе деп те ойлаймын. Себебі не деген кезде біздің алдымызда осыған бүкіл өмірін арнап кеткен ағаларымыз бар. Бізден де зор еңбек тындырған ағаларымыз бар. Әсілі сол кісілер бұл тақырыпты әңгімелесе, бұдан да кеңірек айтар еді. Мен білмеген тұстарды жеткізіп айтар еді деп ойлаймын. Бірақ сіздер енді құрметтеп төрге шақырғаннан кейін өзімнің білген аямда, өзімнің жеткен тақырыбымда өткендерге ағаларға құрмет, жасаған жұмыстарға құрмет негізінде мен сіздерге бар білген әңгімемді айттым. Бірақ енді бұл жерде кейбір қалып қалған тұстар болса, айтылмай қалған әңгімелер болса, қазы қалып көрермен өзі кешіреді деп ойлаймын. Біз енді жай уақытта дастархан басындағы әңгімеден осы саладағы білетініңіздің көп екенін білеміз. Енді жаңа сөздің басында да айттық қой, 15 жыл осы телеарнада табан аудармай жұмыс істедіңіз. Арғы бергісін білдіңіз деген сияқты. Енді үлкен кісілердің біреуі бар, біреуі жоқ, бар кісілер көбінде арғы бетте. Енді оны оқырман, сол кісілер бәрі кешірмен қарайды деп ойлаймын мен де. Жалпы сіздің әңгімеңізден енді бүгін бір шетін ғана айттық деп ойлаймын қысқа ғана уақытта. Сіздің әңгімеңізден осы телеарнаның рөлінің қаншалықты зор екенін, әсіресе мынау Қытайдағы қазақ телеарнасының қазақ руханиятына қаншалықты үлес қосқанын енді өзіміз көзімізбен көріп өстік қой. Сіздің аузыңыздан да естіп тарихына шынымен де толқып отырмыз. Енді сізге осындағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Арғы бергі беттегі қазақтар аман болсын. Рахмет. Құрметті оқырман, құрметті көрермен, белгілі тележурналист ақын Қуаныш Ілиясұлымен болған сұхбатымыз осымен тәмам. Келесі сұхбатымызда жүздескенше сау болыңыздар.